Сәлем, достар! Баршаңызға қайырлы күн, достар! Бүгін бізде 24 сағат белый! Достар, біздің любимый түсіміз, иә? Тамикошканың толстовкаңды көрсетші. Анимешный. Анимешный, әдемі ақ толстовка киіп алыпты. Жасмин өзінің любимый косухасымен ақ футболкасын киіп алыпты со стразами. Мен люби. Иә, әдемі ақ кроссовкаларын киіп алыпты. Мен любимый анимешныймын ғой. Иә, анимешный киіп алыпты, достар. Бүгін видео өте өте қызықты шығайын деп тұр. Біз қазір ТРЦ-ға барамыз, Diamond Plaza деген. Иә, сосын аппақ аппақ заттар алатын боламыз, вкусняшкалар аламыз. Жоқ, ай, ТРЦ деймін. Достар, ТРЦ десем, алар Турция дейді. Короче, өте қызықты видео шығады. Обязательно осы видеоға лайк басып, коммент жазып және де тіркелуді ұмытпаймыз, иә. Біз қазір такси күтіп тұрмыз, бірақ таксиіміз қандай түс екенін білмейміз. Белый келетін шығар, иә? Как думаете? Қап-қарасыз. Иә, как Мен думаете? серый деп ойладым. Серый деп ойлап тұрсың ба? Короче, білмейміз, қазір таксиге мініп, ТРЦ-ға жетіп алайық, сосын белый вкусняшкилер алатын боламыз, Балдармен иә? дос боламыз. Сосын, если болса, біз белый клубника в шоколаде аламыз. Мен любимый. Иә, Тамикош любимый белый клубника в шоколаде тапсақ, алатын боламыз. Иә? Давайте. Ал, достар, біз ТРЦ-ға келдік, өзіміздің любимый Diamond Плазаға келдік. Қазір біз осы клубника шоколадеға баратын боламыз. Давайте, кеттік ал. Иә. Жүр. Ей, жендерім. Ау. Бізбен суретке түсуге келіп тұр екен балдар. Привет, привет. Давай. Вау, осындай әдемі лифтке міндік біз, иә? Ясминге айпад әкеліп береміз. Иә, құдай қаласа, Маған Жасминге әдемі айпад аламыз, иә, кейін. Иә, қыста. Қыста алатын шығармыз или туған күнде ма. Гүлдер. Вау, какая красота. Бізге негізі төртінші этаж керек ау деймін, иә? Бұл үшінші этаж, бізге төртінші этаж керек қазір. Қазір мына жақтан қарап тұрсаңдар, анау, анау этаж керек. Аппақ клубника в шоколаде алатын Аппақ боламыз. Тумалақта тұр, иә. Келді, келді, келді. Міне, осы жерде қазір клубника в шоколаде бар. Барби. Жүріңдер. Барби girl. Сала. Міне, достар, мінекей, біз клубника в шоколадеге келдік. И екі штук белый қапты. Бірақ енді бізге жетпейді, екі штук белый ала саламыз да. И сосын андай прозрачный недегі клубниканы алатын боламыз. Иә, мына жақта күшті фонтан бар екен, қараңыздар, шоколадный. Вау. Міне, мен қыздарыма қазір клубника в шоколаде. Майда бұл. Е, бұл менікі үлкен екен. Саған да шоколад па? Екеуіңе де шоколад па? Иә. Давай, мақ. Екеуі бірдей ғой там, кеш. Ыстық. Маған, короче, белый екі клубниканы бере салыңыз, иә? Ал, достар, біз бірінші очередь клубникаларымызды жеп алайық, сосын вкусняшкилер алуға барамыз, иә? Белый шоколад болмай қалды, бірақ енді молочный шоколад қой деп осындай шоколадный, мына белый клубника. Достар, біз енді Магнумға келе жатырмыз. Клубникамызды жеп алып, қазір енді су, вкусняшкилер аламыз, иә? Жүріңдер. Анандай кішкентай корзина ұстап алыңдар, жүр. Жаным, жаным, жаным. Тамикош, достар, сондай ақылды қыз болып кеткен, иә, өсіп. Вау. Жүр. Тамикош сондай ақылды болып кеткен. Мынандай ұстап аламыз. Аха. Жүр, Жасмин. Ақ сушняк алайық, иә? Асу ма, сондай аламыз, иә? Өзіміздің любимый сушняктарымызды аламыз. Алайын кетті. Біз белый ғана алуымыз керек қой, тәм. Осы арбуз алайын кетті ғой. Достар, арбуз аламын дейді, бірақ болмайды ғой, иә? Біздің челленджіміздің ережесін бұзбайық та, Тамикош. Жоқ, тек біреуін ғана алады. Тек жейтін ғана заттарыңды алыңдар, мақұл? Тек қана жейтін, ішетін заттарын алсаңдар болады. Жоқ, ол жақта белый жоқ екен, жүр. Асу белый бар ғой. Мама, қара. Мен салсам, Вау. Мен де саламын ғой. Жасмин, белый су алайықшы. Асу белый бар ғой, анандай клубниканың дәмі шығатын ше. Жоқ, ол жақта емес, ана жақта бар. Жүріңдер. Мен сендерге көрсетемін. Белый тағы не алсақ болады? Белый біз құрт алсақ болады, бірақ құрт жегіміз келіп тұрған жоқ пока что. Иә? Тек жейтін, ішетін заттарымызды алып кетейік. Так, асу, асу жоқ бұл жақта. Асудың біз белый ішетін. О, жақта болды, жүріңдер. Міне, достар, біз жақсы көретін сулар осы жақта. Міне, белый. Міне, малинасы бар. Ішесіңдер ма? Ана кішкентайсында алғым келіп тұр. Мынандайдың кішкентайын алғым келіп тұр ма? Мына асудың. Бұның кішкентайы бар ма екен, көрсей? Мен, короче, өзіме осыны алып жатырмын. Белый ғой бұл іші, прозрачный. Саған қандайын аламыз? Мен туфли сияқты жүрмін. Жасмин, короче, өзіне, міне, белый сок алды, осыны, клубника деген. Аламын. Осыны аласың ба? Давай, әкел. Жасмин, әкеліп берсей. Қол жетпейтін шығар. Белый тағы қандай сулар алуымыз мүмкін? Вау, Жасмин әпшесінің қолы жетеді екен. Иә, екеуіңе клубника белый сок алдыңдар. Әшейін ғой маған. Ой. Әшейін ғой маған. Иә, тағы не жейсіңдер? Жүр. Қандай вкусняшки жейсіңдер? Не жегілерің келіп тұр? Бәрін ала беріңдер. Сендерге бүгін белый заттар әперетін боламын. Оның дәмі онша емес дәм. Ана жақта Альпен тасай. Альпен белый. Или киндер сюрприз аламыз да, давай, ішіне не шығады екен, сразу распаковка жасаймыз ғой. Киндер сюрприздің ше, ондайсы емес, ананда ішінен несін жейтін бар ғой, печенье жейтін бар ғой. Сондай алмайсыңдар ма? Мақұл, соны аласыңдар ма екеуің? Давай, сал. Леди Баг алайын деген. Давай, Леди Баг ал. Леди Баг. Леди Баг жоқ па екен? Иә. Леди Багтар жоқ сияқты ғой, иә? Иә. Тек осындай нелер қалыпты ғой. Иә. Ала салайын біреуін любой. Осы алайын. Жасмин, сен қандай аласың? Әке. Кел, әке, нақасандар. Белый. Екеуі енді белый мороженое алуға келді. Қандай мороженое аласыңдар екеуі? Нәрсе күшті нәрсе бар ғой. Белыйның ғана алуға болады. Белый ішінде бар ғой. Жоқ, белый емес, мынау красный ғой. Анды оны терезені ұстап тұрсын. Белый, соны аласың ба? Давай, ал. Короче, бұлар енді белый мороженое алып жатыр. Ол розовый ғой. Ішінде белый. Или ше, Жасмин, анандай не алсаң да болады ғой, сен любимый ше. О, Простоквашино бар ғой, белыйға жатады тоже. Қандай мороженое аласың? А, белый. Белый тоже. ғой. Мынау белыйға жатады, мынау белыйға жатпайды. Мынау Белый болады. Жүріңдер, енді басқа жақтан басқа нәрселер алайық. Достар, біз аппақ мороженое жеп, қазір площадьқа келдік. Қазір аппақ аппақ машина тауып алып, машина айдайтын боламыз, иә? Иә, Жасмин, Томи? Иә. Машина, машина деп бұлар. Міне, осыған мінесіңдер ма? Давайте осыған мінеміз. О, міне, қараңыздар, достар, аппақ машина келді бізге. Мынандай несі бар екен, мигалкасы бар екен еще. Давай, Томи, қасына отырып ал. Жасмин, өзің айдай бересің ба? Иә. Давай. Вау, как круто! Вау, міне, кетті. Короче. Есігін жауып ал, Томи. Молодец. Уа, Жасмин күшті айдайды екен ғой, достар. Болды, болды. Иә, иә, 10 минут бола берсін. Короче, кетті ғой аналар оға қарай. Е, мана мигалкамен. У, достар, қараңыздар. Ұнап жатыр ма, Жаш, Томи? Е, ма, күшті болып жатыр ғой. Супер, супер. О, жаққа қарай кетті. Мә, не деген керемет вид, достар. Қандай әдемі погода болып тұр. Мына жақта да біреулер ақ машина айдап жүр екен. Біздің Жасминдер, о, кетті ар жаққа қарай. Қандай әдемі болып тұр, иә, достар. Осы видео ұнаса, обязательно лайк басып, коммент жазуды ұмытпаймыз, достар. Уиу, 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 уиу. Мотиға барайықшы. Қайда барайықшы? Моти. Моти? Тамикош Мотиға барғысы келіп тұр. Жасмин, барамыз ба Мотиға? Иә. Давай, кеттік. Ал. Бірінші айдап алыңдар, давай. Иә, спасибо. Мақұл, айдап алыңдар. Қазір айдап келсін, сосын барып біз о жерде Тидот, Моти бар, соған барамыз. Достар, қараңыздар, біз аппақ мешіттің қасынан өтіп бара жатырмыз. Иә. Бүгінгі видео ұнады ма сіздерге, достар? Обязательно Иә. Комментке жаза кетіңіздер және де лайк басыңыздар. Иә, Тамикош мынандай Желе алып алды. Достар, осы видеоға лайк басуды ұмытпаңыздар, иә. Обязательно тіркеліңіздер осы каналға. Және де келесі қандай видео түсейік, бізге комментке жазыңыздар.